Қараңыздаршы, қандай күшті біздің бамбук салфетка. Күшті гүлді өйтіп өсіреді, бүйтіп өсіреді деп жатырмыз ғой. Мына туалетная бумагасы да, мынауның өзі 12 штук болады. Қандай күшті лечебный эффектісімен ғой бәрі. И қараңыздар, мен айттым, гүлге салсаң да, гүлдеріңіз өсіп кетеді деп, иә. Міне, гүлге салып тастағанмын мен. Мынаны қараңыздаршы, міне, енді горшогына толып кетіп барады ғой мынау бара бара. Міне, жаңадан өсіп жатқандарын көрдіңіздер ме? Міне, қиямет өседі ғой. Ешқандай ешнәрсе, топырағын да ауыстырмадым мен осы бір жылдан бері. Қарасаңыздаршы, міне, қандай күшті өсіп кетіп жатыр да. Прямо гүлдерге керемет деген. Тағы бір түсіріп жіберейін дегенмін ғой. Міне, гүлдеріңіздің күшті түсіреді. Даже мынандай кухонный салфетканы да пайдаланамыз ғой біз, бамбук салфеткасы. Соны да ешқандай тастамаймыз, жуып шайып жібереміз да, осындай гүлдерімізге саламыз.